Кентауда 110 үй қыс ауасында жылусыз отыр. Ал коммуналдық қызметтің бұл түріне жауапты мекеме жеке тұрғын жайларды жылумен қамтамасыз ету біздің құзырымызда емес деп қысқа қайырды. Шағын қала халқының жедел желі арқылы жеткізген шағымына Нұргүл Тапаева үңіліп көрді. Таслима Байтұрсынова екінші топтағы мүгедек. Өзі 20 жылдан бері полиартрит дертіне дауа таппай дал. Бұл қыз кейуанаға ерекше ауыр тиді. Аққар көк мұзда дірдей қаққан ол осы қалыпта күн өткеруге мәжбүр. Жылудың жоқтығы салдарынан талай мәрте төсек тартып ауырып та қалды. Отанасының түбегейлі ем қабылдауына да мұрша жоқ. Өткені 15 жылдан бері жүруден қалған қосағының күні кемпіріне қарап тұр. Амалсыз бықсытып болса да от жағады. Түнімен ауырдым, температурада шықтым түнімен. Ана жер жауып койдық, мынаның бәрі суық. Амал жоқ, қосатын іш нәрсем жоқ, ана амал жоқ, пеш жағамын да сонда. Үйде оны әрең-әрең жағам, жаға алмаймын. Үйде бала да жоқ, келін де жоқ, күнімізді көре алмай әрең отырмыз. Биыл дейтін тіпті отопление жоқ қой жаным. Мұны мұздай ғой, астыда бәрі мұздай көрсеңдер. Таслима апа сияқты мына тұрғындардың да тәсірі жоқ. Жылуға жауапты деп танитын мекемелерін айтып, қала әкіміне де шағымданған. Оң шешіліп жатқан мәселе көрінбейді. Баяғы жартас, бір жартас. Осы кезге дейін жылумен қамтып келген мекеме жақ тым-тырыс. Ал үйдегі температура 10 градус. Тапқан таянғанымыз дәрімен ақ кетіп жатыр деп қынжылады тұрғындар. Біздің күніміз қазір итке берсін деп тұр. Кештің жаңағы жігіттері мына қарақалтып менсінбейді. Байсалып деген әкім үкім шығарды, ақша бөлді дейді. Енді биылғы біздің кейінгі әкім Мақұлбек сол 300 метрге ақша шығара алмай қалды ма? Жұртты шулатқанша бір жаппаймыз жұрт халықтың сұрақтарын. Біздің бір арманымыз үйімізді жылу болады деп ешкім талап етіп отырғанымыз жоқ. Биылдыққа жылу жоқ. Бергенде бір береді, бірі бермейді. Мұз қалада отырмыз. Оны тыңдайтын құлақ, көретін көз жоқ. Мен мына жерге алдыма әкеп бердім мына жуан тұрбаны. Ары қарай не қылсаң оған өзің жауап бересің дейді. Бізге мұндай басшының керегі жоқ. Әкімге Асқар Мырзахмет мырзаға жеткізіп барыңдар әңгіме. Тұрғындардың арызын арқалап ТЭЦ 5-ке жол тарттық. Сен салар да мен салар. Жауаптылар бір-біріне сілтейді. Бұны бұндай қып айтпайды қарындасыңдар ғой. Білгеніміз даудың басында 300 метр құбырға қатысты түйткіл тұр. Ол қандай құбыр? Тереңіне үңілдік. Сөйтсек көп қабатты тұрғын үйлерге баратын құбырға 3 насос орнатудың салдары 110 отбасын жылусыз қалдырумен тынған. Жеке секторға биылдан бастап рұқсат бермей қойды. Бұдан ары қарай біздің тестің мүмкіншілігі қуаты жетпейді. Бұдан кейін біз бермейміз. 110 үй үшін бізде мынаяқта көп қабатты тұрғын үйлерді біз қиналдырғымыз келмейді. Табан тозды, тауан қайтты. Ашынған тұрғындар назардан тыс қалмай, бір кісідей жылумен қамтамасыз етілуді бар құзырлы мекемеден сұрайды. Кентау қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Рысбеков, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат.